ассалаумағалейкум, арма ардақты әлеуметі. Жаңа таңда өздеріңізбен қайта қауышқанымызға шын жүректен қуаныштымыз. Жаңа таңнан жақсылық күткен әр көрерменге тағы да қайырлы таң дейміз. Отырайық. Назарларыңызға 12 наурыз бейсенбі күніне арналған ауарай болжамын ұсынамыз. Тарбағатайда күн ала бұлтты, күндіз 4 градус 0-ден төмен, түнде 9 градус 0-ден төмен. Бесқарағайда күн ашық, күндіз 4 градус суық, түнде 6 градус суық. Бородулихада күн ала бұлтты, қар жауы ықтимал, күндіз 5 градус 0-ден төмен, түнде 7 градус 0-ден төмен. Жармада күн ала бұлтты, күндіз 6 градус суық, түнде 7 градус суық. Ыржарда 4 градус күндіз 0-ден жоғары, түнде 0 градус, күн ашық. Аягөзде күн ала бұлтты, күндіз 10 градус 0-ден төмен, түнде 7 градус 0-ден төмен. Семейде күн ашық, күндіз 2 градус 0-ден төмен, түнде 6 градус 0-ден төмен. Таңғы шайларын қолдарын алып эфирге енді қосылған көрермен болса, тағы да қайырлы таң дейміз. Олай болса, бүгінгі келген қонақтарымызбен таныстыра кетсек, Семей қаласындағы нөмір 35-ші мектептің тарих пәнінің мұғалімі Назира Амангелдіқызы, республикалық Сырым бар жүрегімде байқауының бірінші орын иегері, және де Алматы қаласында өткен республикалық өнерлі өркениет байқауының бірінші орын иегерлері Амангелдинова Наргиз және Құмарова Ақмарал. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Сұхбаттасуға дайынсыздар ғой, иә? Иә. Тамаша, олай болса бірден тақырыпқа көшсек, енді осы өнер жолына қайдан келдіңіздер қыздар? Иә, не себепті бұл аспапты таңдап, осылай өнеріңіз бастады? Ең алғашында теледидардан көптеген осындай аспапты ойнаған жандарды көрген болатынмын. Сол кезде осындай музыкаға деген өзімнің құштарлығым арта бастады. Одан кейін музыка мектебіне келген кезде қобыз аспабын таңдадым. Мен апайым прима қобызда, адай кейін ойнағанда менде соған құштарлығым артып, анама айтып, менде барсам бола ма деп музыка мектебіне барып, осыдан білім алып келе жатырмын. Яғни сіздікі қызығушылықтан пайда болған екен ғой. Расында Ғалымжан қараш, мына аспап ерекше аспап, иә? Мен бұл аспапты сіздер алып келгенде скрипка ма деп ойлап қалсам, бұл қандай аспап? Бұл аспап жайлы айтып бересіз бе? Бұл аспап прима қобыз деп аталады. Яғни қобыздың бір түрі. Иә. Тамаша. Енді өздеріңіз осындай ерекше байқаулардан жүлделі орынмен келіп жатыр екенсіздер. Негізі бұл бір алғашқы орын алған жүлде ме, әлде бұдан бұрын болып кетіп қатысқан сайыстарыңыз тағы да немесе? Бұдан да бұрын болған. Бұрын кішкентай кезде ансамбльмен бір асыл мұра конкурсына қатысып, үшінші орын жүлдегері болдық. Және де тағы бір байқауға қатысып, гран-при иегерлері болдық. Тамаша, онда құттықтап өтсек артық етпесе. Ал осы Сырым бар жүрегімде сайысында байқауында орын алғанда қандай сезімде болдыңыздар? Дайындық барысы қандай болды? Біз бұл Сырым бар жүрегімде атты байқауға өте көп дайындалдық. Және де ең алғашында бізге өзімізді бірінші орын алғанымызды естіген кезде өте қатты қуандық. Негізінде төбеміз көкке бір елі жетпей қалды. Бір сөзбен айтқанда қатты қуандық, себебі өз басым өзімнің алғашқы жүлдем болды, ансамбльден алған. Сол себепті барлығымыз қуанышта болдық. Тамаша, енді біздің білуімізше сіздер жеке өнер көрсетпейсіздер. Дуэт емессіздер, сіздерде ансамбль, иә? Сол ансамбль жайлы айта кетесіздер ме? Кім құрды, қалай құрылды? Ансамбліміздің жетекшіміз ол Кенжебаева Алмагүл Әділжанна. Ансамбльдің құрамында 10 қыз бар. Біз сияқты жақсы, күшті, керемет ойнайтын қыздар. Барлығы прима қобыз. Иә, барлығы прима қобыз. Ансамбльде келе жатқанға 2 жылдан астам уақыт болды. Көптеген жүлделерге ие болдық. Жақсы. Бәрекелді. Ей, Назира ханым, келесі сұрақты келесі сізге. Осындай дарынды оқушылар бар екенін сыныбыңызда білдіңіз ба негіз бұрыннан бері? Әлде кейіннен ашылды ма? Жоқ, білдім. Мен өзі былтырдан бастап Ақмаралдың сынып жетекшісі болып сыныпты қабылдаған. Сол кезден бастап Ақмарал осындай өнерлерге барып қатысып жүрді көптеген байқауларға. Сол байқауларға барып келгенде жүлделі орынды бізде қолдап отырамыз. Осы Ақмарал кетті, бір бәйгемен оралса екен деп
тілеу-тілеу отыратынбыз. Соның нәтижесі ылғи бірінші мегам жіберет. Мұғалім, біз бірінші орын алып, не болса гран-при иесін атандық деп. Біз де қуанып атамыз. Тамаша. Әрине, қолдау көрсеткен керемет қой. Ал осындай дарынды оқушыларға үкімет тарапынан қандай да бір көмек көрсетіледі ме? Жоқ, енді бұл кісілердің бәрі өзі ата-ананың қолдауымен барып отырады, баратын сайыстарға ұйымдастырылған өнер нелеріне, байқауларына. Бірақ енді қайткенде де үкімет тарапынан және волонтерлардан бір көмек болса, тіпті жақсы болар еді осыларды қолдайтын балалардың білімдер арғай шыңдай беретіндей. Енді міне өнерді қолдайтын азаматтардың құлағына керемет алтын сырға болады деп ойлаймын. Осы дүние. Енді үкімет тарапынан әрине адамдар тарапынан да тағы да қандай да қолдаулар, көмектер болып жатса, нұр үстіне нұр болмақ. Ал бұл қыздардың жаңағы өнер мен оқуды қатар алып жүру қалай? Өнер жағына көптеп бейімдеп, сабақ жағы кішкене бәсеңдеп қалған кездер болады ма? Жоқ, Ақмарал сыныбымның озат оқушысы Наргизге де міне 9 сыныпта оқиды. Наргиз биыл бітіреді иә осы музыка мектебін. Наргизге мен тарих пәнінен сабақ беремін. Жоқ, жақсы, бәріне үлгеріп жатады, тырысады. Екеуінің де сабақ үлгерімі жақсы. Бұл өте қуантарлық жайт екен. Негізінде қыздар, өздеріңіздің болашаққа деген армандарыңыз қандай? Осы өнер жолын қуастар ма, әлде басқа салада ма? Мен болашақта негізінде осы прима қобызды өзімнің хоббиім ретінде алып кетуім келеді. Ал басқа оқу орнына түсу менің арманым. Менде де қобыз хоббиім сияқты. Болашаққа мақсат ретінде мен медицина саласына түскенді жөн көрдім. Тамаша, әрине, болашақта өз мамандығыңызбен қоса жан жақты бұл аспапты да алып жүрсеңіз өте керемет. Енді жаңағы әңгімеміздің барысын осы келіп жеткен мерейтойымыз Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына қарай бұрайық. Жаңағы бізге келіп жатқан қонақтар, театрдан келген қонақтар бар, және де музейден келген қонақтар, олар өздерінің дайындықтарын бастап кетіпті осы мерейтойға деген. Ал мектеп қабырғасында Абай атамыздың 175 жылдығы қалай тойланды? Әрине, осы Абай атамыздың 175 жылдығына байланысты бізде өзі былтырдан бастап Абай мектебі бар, клубы бар. Сонда 70 балаға қатысады, оның ішінде Ақмарал мен Наргиз де бар. Сол мектептің түлектері болып саналады. Олар өздерін сол Абайдың өлеңін, қара сөздерін жаттап, ары қарай жұмыс жүргізіліп жатыр. Және де биыл осы 28 ақпан күні бізде қалалық семинар өтті мектебімізде. Сол ашық есік болды. Онда Абайдың 175 жылдығына байланысты бүткіл қала мектебінің басшылары және қалалық мектептің көптеген мұғалімдері келіп осы ашық есікке қатысып, оның ішінде жаңағы Абай оқуларын балалар өздерінің өнерін көрсетті, Абай өлеңдерін оқып берді, әндерін айтты, және дебат клубы бар. Сол Абайдың 175 жылдығына байланысты дебат клубында өздерінің нелерін көрсетті, жетістіктерін, білімдерін көрсетіп, сайыс өткізді. Бұл жағы түсінеп деген. Енді қыздар өздеріңіздің аспаптарыңыз арқалап алып келген соң, біз сіздерге қолға салмай болмайды негізінде. Сол өнерлеріңізді ортаға салып бір күй тартып берсеңіз. Тәттімбеттің сылқылдақ ата күйін. Ал олай болса таңдай.
Ой, тамаша. Қандай тамаша. Расында да бұл біз үшін бір ерекше өнер түрі болды ғой, деймін, yeah. Потом себебі бізге келетін барлық қонақтардың ойнайтыны домбыра, ойнайтындары гитара, ал бұл примақобызды біз бірінші рет тыңдап тұрмыз. Алдағы уақытта айта кеткенде Абай Құнанбаевтың 175 жылдығы дүбірлі той келе жатыр. Енді соған байланысты бізге келген әр қонақ бір Абай Құнанбаевтың өлеңін шығармасын оқып беретін. Енді сіздерден де сұрасақ. Жүректен кіріп бойдалар, жақсы ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең мен жесең. Мен Абай Құнанбаевтың 11-ші қара сөзін айтам. Тамаша. Осы елдің үнем қылып жүрген немене, екі нәрсе, әуел ұрлық. Ұры ұрлықпен мал табам деп жүр. Екінші, бұзақылар біреудің ойында жоқ пәлені ойына салып, бүйтсең бек боласың, бүйтсең кеп боласың, бүйтсең кек аласың, мықты боласың деп ауқаттыларды азғырғалы әлек болып жүр. Тамаша. Енді бізге өстіп келіп, қонақ болып, сұхбаттасқандарыңыз үшін шын жүректен алғыс айтамыз. Бізге берілген уақытта өз соңына келіп қалған екен. Енді көрермендерімізге айтатын ыстық лебіз тілектеріңіз болса. Сіздерге сәттілік тілеймін. Күндеріңіз сәтті өтсін. Рахмет шақырғандарыңызға. Жиі шақырып тұрыңыз, келіп тұрайық біз де. Көптеген жетістіктерімізбен осылай қуанта берейік. Мен алғысты менің өзімнің қобыздан беретін мұғаліміне, яғни Жұматаев Аралым Серхановнаға беріп алғыс айтқым келеді. Себебі ол көптеген жетістіктерге жеткізді, көптеген байқауларда қолдау көрсетіп, өзінің қолдан келген көмегін беріп отырды. Ал мен өзімнің ыстық лебізімді, яғни өзімнің қобыздан беретін ұстазыма және де осы ансамбліміздің жетекшісі Кенжебаева Алмагүл Әділжанова жолдағым келеді және де музыка пәнінен беретін көптеген ұстаздарыма алғысымды білдіремін. Тамаша, сіздерді де үлкен-үлкен белестерден, үлкен-үлкен биіктерден көргіміз келеді. Тағы да үлкен-үлкен байқаулардан алып келген жүлделеріңізді осы біздің арнамызда айтып мақтанғымыз келеді. Сіздерге, сізде өстіп шәкірттеріңізбен мақтана беріңіз. Тек сәттілік тілейміз. Иә, өнерлеріңіз өрге жүрсін, жұмыстарыңызға табыс, өмірлеріңізге тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет. Ал енді қымбатты телекөрермен, біздің сұхбатымыз осымен тәмам. Келесі кезекте қала жаңалықтары. Күн тәртібіне барлық жергілікті атқарушы органдар мен қызметтердің үлкен су апатының келуіне дайындығы туралы мәселе қозғалды. Әкімнің айтуынша, ағымдағы жылы су тасқынынан қорғау шараларына 944,5 миллион теңге қаражат қарастырылған. Ағымдағы жылы су тасқынынан қорғау шараларына 944,5 миллион теңге қаражат қарастырылған. Су өткізгіштері тексеру және эвакуациялық пункттерді дайындау мәселелеріне 46 миллион теңге бөлінген. Бүгінде қала аумағында 52 километр есептелген. Олар шаһарымыздың 16 аудандарында орналасқан. Бүгінде бұл жерлердің барлығы бақылауда, арықта тазартылды. Жұмысшылар тұрақты түрде өз жұмыстарын атқарып, суды қабылдауда. Жағажайларды бекітуге байланысты құжаттар жасалынды. Жасалған жобада Бейбітшілік аралының кейбір жер телімдері мен смычка зауытының аумағы болады. Қазір таңда бұл жоба қайта қаралымда. Себебі 2018 жылғы тәжірибеге сүйене отырып Шығыс кенті, Мирный, Пристань, шағын кенттерін осы жобаға өзгертілер енгізуде тура келді. Бүгінде жоба экспертиза өткізілді. Қажетті қаржы бөлінді. 25 маусымнан бастап экспертизадан қабылдап, бұл жобаны іске асыруды бастайтын боламыз. Кездесу барысында Семей қаласының әкімі Ермак Сәлімов 18 наурыздан бастап Мирный кенті ауданында Ертіс өзенінде жарылыс жұмыстарының басталатындығы жайында атап өтті. Ситуациялық жоспардың жарғысына сәйкес баруды жоспарлай отырып, осы жылы жарылыс жұмыстарын жүргізетін мердігермен біз осы жылы жоспарларымызға түзетулер енгіздік. Бүгінде 5 учаскені анықтадық. Бізге профилактикалық жарылыс қажет. Біз уақытын 18 наурызға белгіледік. Біз учаскелерді анықтадық, зарядтардың көлемін, жарылыс дәрежесін және жарылыс көлемін анықтадық. Мұндағы жарылыс көлемі 15 миллион 306 мың теңгеге жуық. Бұл жұмыстар 18 наурызда орындалады. Облыс прокуроры болуы мүмкін дағдарыстар мен төтенше жағдайдың барлығын талдауға ерекше назар аударды. Қарды уақытылы тазартып шығару, гидротехникалық құрылыстар мен су өткізгіштерді тексеру және эвакуациялық пункттерді дайындау мәселелері қаралды.
Бүгінгі таңдағы жағдайдың өзектілігі мен жауапкершілігін барлығын түсінесіздер. Барлық кемшіліктер мен басқа да қырлары анықталды. Ендігі азаматтық қорғау басқармасынан түзетулер мен қосымша жұмыстар талап етіледі. Бүгін біз тек қана Семей аймағын, ғана емес облысымыздың барлық мәселелерді қарастырдық. Барлығы естігендей проблемалық аймақтар бізге белгілі. Былтырғы жылы да белгілі болған. Сол себепті біз осы істерге байланысты шаралар қолданатын болсақ, барлығын да шешіп жағдайдың алдын алуымызға болады. Сондай-ақ Шығыс Қазақстан облысының прокуроры мемлекеттік қызметкерлер мен арнайы қызмет басшыларына су тасқыны кезінде өз міндеттерін тиісінше орындамаған үшін жауапкершілік жайында ескертті. Ғалымжан Серікұлы, Юлияна Гусева, ТВ-6 телеарнасы. Кездесуге Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бас мүфтиі Наурызбай Қажы Тағанұлы, студенттер мен қалалық билік өкілдері қатысты. Дөңгелек үстелдің басты мақсаты жас ұрпақты Абайдың рухани мұрасы арқылы тәрбиелеу. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Бүкіл әлемнің жаратушы Алла Тағалаға мақтау айтамыз. Пайғамбарымызға Алланың салауатымен сәлем болсын. Семей халқына ассалому алейкум деп сәлем берем. Алла Тағала осы халықтың ниетін тілегін қабыл етсін. Еліміз халқымыз аман болсын. Бұл киелі жер. Бұл біздің Құнанбай қажының, Абай атамыздың, Шәкәрім бабаларымыздың жатқан жері. Осы топырақта олар жерленген. Алла оқсының рухын рахмет етіп, пайғамбар шапағатын нәсіп етсін. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы осы жылдың 7 ақпанында 9-шы құрылтайын өткізді. Сол құрылтайда Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жан-жақтан келген делегаттары мені осы қызметке сайлаған болатын, бас мүфтилік. Сол қызметтен кейін біз осы елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламасының аясында өздеріңіз білесіздер, мынау киелі жерлер, киелі орындар деген бір үлкен жоба көтерілген болатын. Соған қолдау мақсатында елімізге ата-бабамыздың дәстүрін насихаттау мақсатында біз осындай киелі жерлерге келіп, бабаларымызға Құран оқудан бастап жатырмыз. Және әрине елге келгеннен кейін мынау конференция жасап, мынау білім ордаларында зиялы қауыммен кездесіп, биыл енді өздеріңіз білесіздер, президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырзаның бастамасы менен Абай атамыздың 175 жылдығы өткелі жатыр. Ол енді әсіресе бүкіл елде өткенмен негізгі шаралар осы Абай атамыздың туып өскен жерінде өтпекші. Сол сияқты бізде сол Абай атамыздың құндылықтарын, ислам дініне қатысты құндылықтарын насихаттап кеттік. Осы жылы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының 30 жылдығы. 30 жылдықта 30 игі шараны қолға алдық. Сол игі шаралардың арасында Абай атамыздың атына бірнеше мешіттердің атын беруді ұйғарып отырмыз. Және көптеген имамдардың және біздің медреселерде оқып жатқан шәкірттердің арасында Абай жолын тану және оны насихаттау мақсатында көптеген жаңағыдай шығармашылық жұмыстарды бастап кеттік. Сонымен қоса мінекей бүгін біз осы Шәкәрім атамыздың университетінде осы жерде зиялы қауыммен, оқушылармен кездесіп, сол Абай атамыздың ислам дінінде айтқан ұлағатты сөздерін насихаттау мақсатында бүгін келіп отырмыз. Жалпы мақсатымыз осы ұлы тұлғаларды елге кеңінен насихаттау. Кездесуде студенттер ұлы Абай мен әл-Фараби мұраларының материалдарымен рухани өсу, жастардың адами қатынастарының маңыздылығы туралы әңгімеледі. Сондай-ақ жиында 2020 жыл Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы үшін мерейтойлық жыл екендігі айтылды. Осы жылы ұйымның 30 жылдық мерейтойы аталып өтіледі. Және де бұдан бөлек көп іс-шаралар жоспарланған. Олардың арасындағы ең маңыздыларының бірі мешіттерге Абай Құнанбаевтың атын беру болады. Ғалымжан Серікұлы, Юлияна Гусева, ТВ-6 телеарнасы. Сіздердің назарларыңызға жұлдыз жорамал айдары. Назарларыңызға алдымызда қаптаға арналған жұлдыз жорамалдың ретін ұсынамыз. Тоқты, көбінесе қарым-қатынасқа немесе жұмысқа қатысты кедергілер болады. Серіктестің немесе бір қызметкерлердің шабуылына әрдайым батыл түрде қарсы тұру қажеттілігі туады. Көбі жасы үлкен туысқанмен қақтығысады.
торпақ, ұнамсыз қатынастардан бас тартасыз. Жалған айтып, ақталудың қажеті жоқ. Туындаға жағдайдың өзі сіз үшін ең керемет жолмен шешіледі. Негіздер, маңызды оқиғаға қатысқыңыз келмегеніңізді жеңе аласыз. Көптеген пайдасыз кездесулер, мәні жоқ әңгімелер мен қысқа сапарлар күтуде. Өзіңізді жиі шаршаңқы және жалғыз сезінуіңіз мүмкін. Шаян, өзгелер әлі де мойындамаған дүниелерді саналы түрде ұғынасыз. Өзіңіздің қиындықтарыңызбен басқа да жағдайларыңызды жете түсінбеуіңіздің әсерінен жақын адамдарыңыздың арасында түсінбеушіліктер мен араздықтар туындауы мүмкін. Абай болыңыз. Арстан, біреудің нұсқауымен жүрмейсіз. Жағдайдың материалдық тұсына келгенде екі тараптағында наразылықтар туады. Сондықтан да қатаң қағыданы ұстанғанша көне салғаныңыз абзал. Бекеш, алдамшы жаңалықтардан бас тартып, уақытыңызды жақын туысқандарыңызбен белгілі істеріңізге арнайсыз. Таразы, сіз ұзақ уақыт бойы жауапты болған жағдай осы сәтте өміріңізге мазасыздық әкеледі. Өзгелердің, әсіресе жасы кіші сізге тәуелді адамдардың да өміріне әсер етеді. Сарышаян, жомарттылық пен аңқаулықтан адасыз. Алайда айналаңыздағылар бұл туралы біле бермейді. Көңіліңіз қалмас үшін өзге адамдардың іс-әрекетін сынайтын боласыз. Мерген, сіз өзіңіздің жеке мүдделеріңізден бас тартпау үшін бейтаныс адамдармен араласпай, шешен дипломатия мен икемділік пайдалануыңыз керек. Беделді серіктестеріңіздің арасында маңызды оқиғаны талқылауыңыз мүмкін. Тауешка, күнделікті күйбін тірліктен шаршайды, жалығады. Мереке, мейрам жетіңкіремейді. Көбінің жағдайы жақсарады. Бір ескі досыңыз сізбен кездескісі келіп іздейді. Соқығыш, өміріңіздегі бетбұрыс кезеңінің алдында тұрсыз. Оны қазірден бастап бақылауды қолға алыңыз. Жоспар өзгеріп, әрекеттеріңіз болашаққа шабыт беретін бастама болады. Балықтар, сапарға шығуыңыз мүмкін, ал біреулер өз мәселесімен айналысып, басқа нәрсеге қолы тимейді. Қаржы жағы ақырындап қалпына келеді. Белгілі адам қарызын қайтарады. Денсаулықты нығайтумен айналысқаныңыз жөн. Қымбатты телекөрермен, осымен біздің бағдарламамыз өз соңына келіп жетті. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бізбен бірге бір сағат көлемінде болған әр көрерменге шын жүректен алғыс айтамыз. Әр таңыңызды бізбен бірге атыруды әдетке айналдырыңыз. Ал сіздермен бірге болған әріптесім Ғалымжан және де мен Айбота, күндеріңіз сәтті өтсін.